келесі мына гиперболық тангенс х-тің квадратының алғашқысын есептеңіз дейді бұны есептеу үшін мен ең бірінші мына тангенсті ашатын болсақ жалпы гиперболық тангенс деп отырғанымыз ол бізде неге тең мына жерге жазайын SH квадрат ик бөлінген гиперболық косинус квадрат x dx ал енді бізде ең негізгі теңдігіміз бұлардың айырымдары нөлге тең деген қазір соны жазып қояйын Ә, бізде керісінше синус пен косинус болатын болса онда олардың квадраттарының қосындысы бірге тең еді ғой ал егер мына функциялар болатын болса онда олардың квадраттарының айырымы бірге тең екен енді осыдан мен гипербвалық синус квадрат иксті өрнектеп болатын болсам сонда с аш квадрат x деп отырғанымыз гипервалық косинус квадрат иxс азайтылған бірге тең екен осыны енді апарып орнына қойсаңыздар менде не шығады интеграл гиперваалық косинус квадрат икс азайтылған бір бөлінген гипервалық косинус квадрат x д икс енді бұны жеке жеке бөліп тастасаңыздар бұл тең сонда интеграл бір азайтылған бір бөлінген гиперваалық косинус квадрат икс д икс бірдің алғашқысы ол x береді ал бір бөлінген гиперваалық косинус квадрат деп отырғанымыз ол мына гиперваалы тангенс икті береді қосылған с ға тең екен міне сонымен біз сіздермен шығардық бұның негізі ә, интегралдық кестеде қарасаңыздар бұның кестесі яғни мәні бар болу керек немесе мына жерге сіздерге жазып қояйын интеграл мына жақтан кш дегеніміз бұл с қа тең плюс с тура осылай интеграл с dx деп отырғанымыз ол мына гиперволық косинус x қа тең ал енді мына тангенс және катангенстерге байланысты жазатын болсақ интеграл бір бөлінген косинус емес мына жерде к квадрат x, dx дегеніміз ол тангенс гиперболалық гиперваалық тангенс x қосылған с ға тең енді тура осылай нені алып қарастырсаңыздар бір бөлінген мына жерден sh квадрат x, dx десе, десек онда ол минус гипервалық катангенс x қосылған с ға тең болады міне осы кестені пайдаланып сіздермен мынаның мәнін есептей салдық